Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі өтетін тақырыбымыз баланың физикалық дамуын бағалау. Сабақты жүргізетін педиатрия пәнінің мұғалімі Ілиясова Марал Болатбековна. Сабағымыздың мақсаты – мерзімі жетіп туған бала организмінің физиологиялық ерекшеліктерін бағалай білу. Сонымен қатар ай сайын қосылатын салмағын, бойын, кеуде айналымын, бас шеңбері айналымын дұрыс анықтай білу. Әр айдағы балалардың физикалық дамуын бағалау. Баланың өсіп дамуын бағалау. Баланың өсіп дамуын бағалау үшін оған арнайы өлшеулер жүргізіледі. Оны антропометрия деп атайды. Бұл өлшеулерге баланың салмағын, бойын, кеуде және бас айналымдарын, қол аяқтарының айналымдарын өлшеу жатады. Баланың өсіп дамуы жасына сай немесе сай емес екенін білу үшін алдымен жасына қарай нормаға сәйкес көрсеткіштерін анықтап алып, содан кейін өлшеулер арқылы табылған көрсеткіштермен салыстырамыз. Баланың өсіп дамуының нормадағы көрсеткіштерін анықтау үшін арнайы центилдік таблицалар мен формулалар қолданылады. Бала жасының әр кезеңінде оның өсу жылдамдығы әртүрлі болады. Ең жедел өсіп жетілетін кезеңдер емізулі кезеңмен жас өспірім кезеңдері болып табылады. Балаға өлшеулер жүргізу. Баланың салмағын 1 жасқа дейін көлденең таразда, ересек балалардың салмағын тіке тараз арқылы өлшейміз. Бойын 1 жасқа дейін көлденең, 1 жастан асқан соң тіке бой өлшегішпен анықтаймыз. Баланың бас, кеуде, қол аяқтарының айналымдарын өлшеу үшін сантиметрлік лентаны қолданамыз. Бойы. Уақытында туған бала бойы шамамен 46-52 сантиметр аралығында болады. 1 жасқа толғанша шамамен 25 сантиметр қосады. Шамамен 75 сантиметр болады. 2 жаста 12-13 сантиметр қосады. 3 жаста 7-8 сантиметр қосады. Мына формула арқылы 1 жасқа дейінгі баланың бойын есептеп білуімізге болады. Алғашқы 1-ші, 2-ші, 3-ші айда ай сайын 3 сантиметрден қосады, жалпы 9 сантиметр. Келесі 4-ші, 5-ші, 6-ші айда ай сайын 2,5 сантиметрден қосады, жалпы 7,5 сантиметр. 7-ші, 8-ші, 9-ші айларда ай сайын 1,5 сантиметрден қосады, жалпы 4,5 сантиметр. 10, 11, 12 айда ай сайын 1 сантиметрден қосады, жалпы 3 сантиметр. Мысалы, бала 50 сантиметрлік боймен толды делік. Онда бала 1 айға толғанда 3 сантиметр қосады, яғни 53 сантиметр болады. 2-ші айында 56, 3-ші айында 59, 4-ші айынан бастап 2,5 сантиметрден қосады. Сонда 50 сантиметрлік бойымен толған бала 4 айында 61,5 сантиметр болады. Салмағы. Мерзімінде туған баланың салмағы шамамен 2500-3600 грамм аралығында болады. 3-5 күндік балада физиологиялық салмақ жоғалту болады, яғни 5-8%-ға дейін салмақ жоғалтады. Бұл анасының сүтінің жетіспеушілігімен және де баланың су жоғалтуымен түсіндіріледі. 6 айға дейінгі баланың салмағын мына формула арқылы анықтаймыз. Туғандағы салмағы қосылған 800 көбейтілген N. Бұл жердегі N баланың айы болып табылады. 7-12 ай аралығындағы баланың салмағын мына формула арқылы есептейміз. Туғандағы салмағы қосылған жақшаның ішінде 800 көбейтілген 6 жақша жабылған. Қосу 400 көбейтілген жақшаның ішінде N-6. Бұл жердегі N баланың айы болып табылады. 1 жастағы бала салмағы шамамен 10,5-11 килограмм болады. Ары қарай бала 12 жасқа толғанша мына формуламен есептейміз. 10 қосылған 2 көбейтілген N. Бұл жердегі N баланың жасы болып табылады. Бас айналымының өлшемі. Жаңа туған баланың бас айналымы шамамен 34-36 сантиметр болады. Алғашқы 1 жыл ішінде баланың бас айналымының өлшеміне 10-11 сантиметр қосылады. Атап айтқанда, 1-90-да 1,5-2 сантиметр,
Екінші 90-да 1 сантиметр, үшінші 4-ші 90-да жарты сантиметрден қосады. 6 жаста шамамен 50-51 сантиметр болады. Кеуде айналымының өлшемі. Жаңа туған баланың кеуде айналымы шамамен 32-34 сантиметр болады. Яғни бас айналымынан 1-2 сантиметрге кем. Бала 2-3 айға толғанда бас айналымы кеуде айналымымен теңеседі. Алғашқы бір жыл ішінде баланың кеуде айналымының өлшеміне шамамен 13-15 сантиметр қосылады. Атап айтқанда, 1-ші 90-да 2,5-3 сантиметр, 2-ші 90-да 1,5-2 сантиметр, 3-ші 4-ші 90-да жарты сантиметрден. Бір жастан кейін балаға неше жас болса, кеуде айналымы сонша сантиметрге артық болуы тиіс. Сәлеметсіздер ме? Талғар медицина колледжінің педиатрия пәнінің мұғалімі Ильясова Марал Болатбековна. Бүгінгі өтетін сабағымыздың тақырыбы баланың физикалық дамуын бағалау. Төрт параметрмен есептеп өлшеуімізге болады. Бірінші, баланың бойын өлшеу. Екінші, баланың салмағын өлшеу. Үшінші, баланың бас шеңбері және кеуде шеңберін лента арқылы өлшеу. Бірінші өлшейтін құралымыз бұл горизонтальды бой өлшегіш. Бір жасқа дейінгі балалардың бойын горизонтальды бой өлшегішпен, бір жастан асқан балалардың бойын вертикальды бой өлшегішпен өлшейміз. Мақсаты – баланың физикалық дамуын бағалау. Қажетті заттар – дезертінді, қағаз қалам, 112-ші форма, яғни баланың даму тарихы, және горизонтальды бой өлшегіш. Таза жөргек. Ең бірінші анасынан рұқсатымызды сұраймыз. Одан кейін өлшегіш құралды дайындаймыз. Горизонтальды бой өлшегіш тегіс қатты жерде тұруы керек. Оның үстін ез ерітіндімен сүртеміз, үстіне таза жөргек төсейміз. Қолымызды 111-ші бері бойынша жуып құрғатамыз. Анасынан баланы өлшеуге рұқсатын сұраймыз. Баланың үстінде қалым киімдері болса шешеміз, қалым бас киімі болса шешеміз, қалым аяқ киімі болса шешіп тастаймыз. Баланы орналастырған кезде қозғалмайтын планкаға бас жағын орналастырамыз. Қозғалмалы планка жағына аяқ жағын орналастырамыз. Баланы еппен алып, қозғалмайтын планкаға басын жақындатамыз. Анасына немесе көмекшісіне басын фиксациялап ұстап тұруын өтінеміз. Баланың аяғын еппен жазып, қозғалғыш планканы табанына жеткіземіз. Біздегі көрсеткішті 112-ші формаға тіркейміз. Егер анасына қажет болса, анасына айтсақ болады. Бір жасқа дейінгі бала емханаға айына бір рет келіп тұру керек. Ай сайын келген сайын салмағы бойы өлшенеді. Өлшеп болғаннан кейін баланы анасына береміз. Жөргегімізді қолданылған заттарға арналған қапшыққа тастаймыз. Бой өлшегішті дез ерітіндімен сүртіп, қолымызды 111-ші бүйрекпен жуып құрғатамыз. Баланың салмағын өлшеу. Мақсаты – баланың физикалық дамуын бағалау. Бір жасқа дейінгі балаларды табақшасы бар горизонтальды салмақ өлшегішпен өлшейміз. Бір жастан асқан балаларды вертикальды, электронды немесе диірі бар бой өлшегішпен өлшейміз. Қажетті заттар табақшасы бар электрондық таразы, 112-ші форма баланың даму тарихы, таза жөргек, дез ерітінді, қалам. Ең бірінші баланы өлшемес бұрын анасынан рұқсатын сұраймыз. Рұқсатын сұрағаннан кейін электронды таразыны қатты тегіс жерге қоямыз. Үстін дез ерітіндімен сүртеміз. Үстіне таза жөргекті жаямыз. Қолымызды 111-ші бүйрекпен жуып құрғатамыз. Баланы анасынан аламыз. Міндетті шарттар: бала аш қарынға өлшену керек, және де үлкен дәретті шығаруы керек. Баланың қалың киімдерін шешіп тастаймыз, памперсі болса памперсін де шешіп тастаймыз. 6 айға дейінгі баланы жатқызып өлшейміз.
6 айдан кейінгі баланы, егер отыра алса, онда отырғызып өлшейміз. Баланы таразыға орналастырар кезде, басы және кеудесін таразының кең жағына, аяғын таразының тар жағына орналастырамыз. Баланы өлшемес бұрын, біз таразыны нөлге теңестіреміз. Нөлге теңестіріп алғаннан кейін, жүргекті жаямыз. Жүргектің салмағын көріп аламыз. Баланы таразының үстіне еппен жатқызып, салмақ көрсеткішін 112-ші формаға жазамыз. Бірақ жазбай тұрып, салмақ көрсеткішінен жүргектің көрсеткішін алып тастаймыз. Егер қажет болса, анасына салмағын баланың айтуға болады. Бір жасқа дейінгі бала ай сайын емханаға өлшенуге келіп тұру керек. Яғни біз баланың физикалық дамуын бағалауымызға қажет. Баланы анасына еппен береміз. Жүргекті қолданған заттарға арналған қапшыққа тастаймыз. Таразымыздың бетін дезертінімен сүртеміз. Қолымызды жуып құрғатамыз. 111-ші бұйрық бойынша. Баланың бас шеңберін және кеуде шеңберін өлшеу. Мақсаты баланың физикалық дамуын бағалау. Қажетті заттар 70% спирт, лента, таспа, 112-ші форма. Ең бірінші, баланың киімдерін шешеміз, анасынан рұқсатын сұраймыз, киімдерін шешеміз. Қолымызды 111-ші бұйрық бойынша жуып құрғатамыз. Баланы өлшемес бұрын лентамызды 70% спиртпен екі жағынан өңдеп аламыз. Баланы егер отыра алатын бала болса, отырғызып өлшейміз, жататын бала болса, жатқызып өлшейміз. Бала отыратын, 6 айдан кейінгі бала отыратын бала. Бас шеңберін өлшер кезде лентамызды артқы жағынан шүйденің артқы жағына орналастырамыз, алдыңғы жағынан қастың жоғарғы жағынан түйістіреміз. Артқы жағынан шүйде жағы, алдыңғы жағынан қастың жоғарғы жағы. Екеуінің түйіскен жері баланың бас шеңбері болып есептеледі. Кеуде шеңберін өлшер кезде жатқызып немесе отырғызып та өлшеуге болады. Артқы жағынан жауырынның шығыңқы жағы қолтық арасы арқылы лентамызды өткізіп, емізіктің үстінен өлшейміз. Екеуінің түйіскен жері баланың кеуде шеңбері болып табылады. Арт жағынан жауырынның аяқталған орны, лентамызды қолының ортасынан өткіземіз. Алдыңғы жағынан сүт безінің үстінен түйістіреміз. Көрсеткішімізді анасына айтсақ болады, және де 112-ші формаға жазамыз. Баланы анасына береміз. Спиртті 70% спиртпен лентаны екі жағынан өңдейміз. Қолымызды 111-ші бұйрық бойынша жуып құрғатамыз. Бағалау критерийлері. Студент әр жастағы балалардың өсіп дамуын бағалай алады. Студент стандартқа сәйкес баланың салмағын, бойын, кеуде өлшемін, бас шеңберінің өлшемін жасай алады. Әр айдағы балалардың физикалық дамуын бағалай біледі. Бекіту тапсырмалары. Келесі ситуациялық есептерді шешіңіз. Біз бұл жердегі бірінші есепті қарастырайық. 2 айлық баланың салмағын және бойын есептеңіз. Туғандағы бойы 48 см, салмағы 2500 грамм. Шешуі. Салмақты өлшеу. 2 айлық баланың салмағын мына формуламен есептейміз. Туғандағы салмақ қосылған 800 көбейтілген n. Мұндағы n баланың айы. Сонда 2500 қосылған 800 көбейтілген 2 тең 4100 грамм болады. Яғни 2 айлық баланың салмағы шамамен 4100 грамм болуы керек. Бойды өлшеу алғашқы 1, 2 және 3-ші айда бала бойына 3 сантиметрден қосады. Сонда жалпы 3 айында баланың бастапқы бойына 9 сантиметр қосылады. Берілген есепте баланың айы 2 ай болғандықтан 2 айдың ғана көрсеткішін аламыз.
48 қосылған 3, қосылған 3, тең 54 сантиметр. Келесі тест тапсырмаларды орындаңыздар. Үй тапсырмасы. Баланың физикалық дамуына байланысты стандартты меңгеріңіз. Баланың физикалық дамуын бағалаудың менталдық картасын жасаңыз. Келесі ситуациялық есептерді орындаңыз. Баланың физикалық дамуын бағалауға қатысты есептер құрыңыз. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар!